Біліп тұрып сұрақ қоятын роднойың. Жеті этажда тұрасың ба, не? Жоқ, бірінші этажда тұрамыз ғой. Алты этаж подвал ғой. Брат, темекі шегейін деп жатырсың ба? Жоқ, өйстіп сыртын сулап сулап холодильникке салып қойып, ертең қатырып жеймін. Осы қалай болады екен ол? Андай қытырлап, дәмі әдемі негізі. Бетіңді жуайын деп жатырсың ба? Жоқ, сулап қоямын, әйтпесе құрғап кетеді. Пылесос ұстайын деп жатырсың ба? Жоқ, тоққа тығып қойып сыпырамын. Оны доққа тықпай сыпыра берсе, доқ жейді ғой. Брат, қарын ашты ма? Жоқ, ыстықтап кеттім, кішкене салқындап алайын деп едім ғой. Брат, Аманат партиясы мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақысын 2 есе көтерді ма? Иә, еще 500-ден астам мектеп салып берді ғой. Жынданып тұрсың ба? Жоқ, қуанып тұрмын, алақай. Күліп тұрсың ба, не? Жоқ, күліп тұрған жоқпын, жынданып тұрмын. Жынданып тұрсың ба? Эмоциямды жоғалтып алып тұрмын. Эмоцияңды жоғалтып алдың ба, брат? О, қойшы. О, қойшы деп тұрсың ба, брат? Wanna